звоните сверху вот, нашему начальству, вот, потом предоставить список. Проводят, вот, да, мероприятие? Да, проводим. Там постойте, там позвоните, дозвонитесь потом. Нам предоставят список или позвонят, скажут, запустите вас. Ауыл партиясы 18-ші съезіне алдын ала тіркелген бұқаралық ақпарат өкілдерінің бәрі бірдей жиынға кіре алмады. Партияның баспасөз қызметі карантинге байланысты журналистер саны шектеулі дегенді алға тартты. Бұл бақты алалау емес пе деген сұрақты партия басшысына қойған едік. Ол біздің кінәміз емес, ол қазіргі мына пандемиялық не карантиндік шараларға байланысты соны талаптар қойылып отыр. Біз кешелі бері соның мәселесімен айтысып тартысып жатырмыз. Негізгі мақсат парламентке өту. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының арманы осы. Алдағы парламенттік сайлауда мәжіліс пен мәслихатта өз депутаттарын көргісі келетін партия осылайша ауылдың мәселесін шешуге болады деген сенімде. Өкінішке орай парламентте жалғыз ғана депутат ол мен. Мәслихаттағы депутаттар енді сайланса партиялық тізіммен жергілікті жерлердегі проблемаларды шешуге мүмкіндік аламыз ғой деп ойлаймын. Яғни бұл партияның күші осы өздерінің сайланатын болашақтағы депутаттармен болады. Күші ет деп ойлаймын. Бірақ біздің негізгі саясатымыз да, ойымыз да, пікіріміз де сол қалпында қалады. Партия сайлауалды бағдарламасында 2% мен агрокредит беруді 18 жасқа дейінгі балаларға жәрдемақы төлеуді ұсынып отыр. Осылайша ауыл партиясы журналистердің алдында есігін тарс жауып алып жатқанда коммунистер өздері келді. Жақында ғана атауы ауысқан Қазақстанның халық партиясының мүшесі ақсақалы мәжіліс депутаты Владислав Косарев журналистер үйіне келіп жақтастарына өкпесін айтты. Коммунист партиядан шыққанын мәлімдеді. Косарев партияның атауының өзгергеніне ренжулі. Ол съез барысында қарсылық білдірген болатын. Партия атауын өзгерте отырып коммунистік идеологияға сатқындық жасады деп кінәлады партияластарын. Елде коммунистік ұғымның жоғалып кетпеуі үшін Косарев Қазақстан коммунистерінің қоғамдық бірлестігін құру туралы шешім қабылдап отыр. Просто они извратили коммунистическую идеологию. Олар парламентте қалу үшін атауын өзгертіп, партияның идеологиясын бұзып таптап жатыр. Кейбір шетелдік инвесторлар үшін бұл елде коммунист деген сөздің болмағаны керек болып тұр, бірақ ол бәрібір болады. Алайда Косаревтің жақтастары оның партиядан кетіп жатқанын хабарсыз болып шықты. Партия хатшысы Жамбыл Ахметбековке хабарласқанымызда Косаревтен ешбір өтініш түспегенін айтты. Дегенмен партия кетем деген адамды ұстамайды деді. Ал кеттім деп журналистарға ғана айтып кету, енді ол партияның мүшесіне жат істеп айтамын, өйткені ол кісі өмір бойы коммунист болған. Ол жастардың қатарын көбейтіп отырмыз. Кеше ғана 83-ке келді үлкен жастағы адамдар, олардың ақыл кеңесінен басқа біз партияға олдың көп пайдасы тиеді деп айта алмаймыз. Бірақ оны біз сыртқа қуып жатқан жоқпыз. Біздің тарапымыздан ешқандай қысым болған да жоқ. Осылайша сайлау алдында ұйқыдан оянатын саяси күштердің тартысы басталып та кетті. Бірі елді қарық қыламын деп ұрандатып жатса, енді бірінің саяси көзқарастары келіспей жатыр. Ал алдағы парламенттік сайлауға қатысып, бағын сынамақ болып жатқан партиялардың тәбеті күн сайын артуда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.